Облыста коронавирустың беті қайтар емес. Өткен тәулікте өңірде 143 адамнан қауіпті инфекция анықталды. Ең жоғары көрсеткіш Петропавл қаласында тіркелген, мұнда 60 адам вирус жұқтырған. Қызылжар ауданында 23, Мағжан Жұмабаев ауданында, Айыртау мен Жамбыл аудандарында 10 науқас анықталды, қалған аудандарда 10-нан төмен. Соңғы 24 сағатта 4 адам дерттен көз жұмды. Жалпы індет басталғалы облыс бойынша осы күнге дейін 31347 тұрғын вирус жұқтырды. Қазір жұқпалы аурулар аурухана Қанасында 1755 жатын орны бар. Ол 36%-ға жүктілген. Бұл жерде 625 адам ем алып жатыр. Коронавирус басталғалы жалпы 343 жерлесіміз ауырып қайтыс болды. Ал жазылып шыққандардың саны 27579 адам.